Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Күнге Ықшам ауданындағы 200-ге тарта отбасында жарық жоқ, су жоқ. Халық күндіз күннің көзімен, кешке айдын сәулесімен қарбалас тірлігін атқаруда. Мотор қосқан боламыз, одан қасы майшаммен сонымен. Бұрынғағы 16-17 ғасырдағы өмір сүрдікін, су жоқ, свет жоқ, судың өзі тасымалымен. Осыдан 2 жыл бұрын ақш елшілік алдында өзін өртемек болған Владимир Алиференкоға қатысты даудамай әлі жалғасуда. Бүгін жүк көлігі үшін басталған атышулы істі Қарағандының облыстық соты қайта қарады. Елімізде ұшақта қайтыс болған жолаушылардың қатары көбеймесе азаймай отыр. Медицина өкілдері өлімдерді дәрігер кеңесіне құлақ аспайтын адамдардың өзінен көреді. Күнге Ықшам ауданындағы 200-ге тарта отбасында жарық жоқ, су жоқ. Халық күндіз күннің көзімен, кешке айдың сәулесімен қарбалас тірлігін атқаруда. Өздері тырысып, үй саламыз дегендерге жергілікті биліктегілер қаржы жоқ деп қолдау көрсетпей отыр. 2000 жылдардан бері қаламыздың оңтүстік шығысынан Күнгей Ықшам ауданы құрылып, үй салуға мемлекеттен халыққа арнайы жер берілген. Содан бері шамасы келген тұрғындар осы аймаққа өздеріне баспана тұрғызуда. Анарбек Қабидолданың 3 баласының алды мектеп жасына жеткен. 8 жылдан бері Күнгейдің Алмалы аталатын ауданына үй салып тұрып жатыр. Анарбек әсіресе балалардың қыстың күні сабақ оқуда қиындайтығын айтады. Жыл басында 120-ға тарта адам қол жинап, облыс әкіміне арыз да жазған көрінеді. Экспо бітпенше үкіметтен қаражат бөлмей ештеңке жоқ дейді. Мен сонда бұлары да халықтың жағдайы қалай болады, сусыз, тоқсыз, өздері бір күн кеп тұрып көрсе сонда түсінер еді. Басқа панамыз болса сол жерге барып шет, басқа панамыз жоқ енді. Бұсырды осылай еріксіз күн кешіп жатырмыз. Қаланың іргесінде тұрып, су жоқ, свет жоқ деген масқара. Соған бір бастықтың жеп жатқан 1 миллион теңгесі ғой, соған 1 миллион теңге үкіметтен қаражат бөлінбей ме? Бұл ауылдан жарық 1-2, су 2-3 шақырым қашықтықта орналасқан. Аталмыш учаскеге электр жеткізетін трансформатор ешегі салынып, сымдар дайын тұрғанмен қажетті жабдықтары орнатылмаған. Көпшілік электр қуатын мотор арқылы алып отыр. Оғанда күніне 2000 теңге кетеді екен. Теледидар көруді ұмытқан жандар елімізде не болып жатқанынан да бейхабар. Кейде ауыз суға да жармайтын кез болады дейді Гүлнұр Сейсенбекова. Қалада елдің бәрінде счетчик алуға ұяламыз, тағы сосын майқұдыққа барып скважинадан аламыз, бұлақтан аламыз. Оны тағы да алу қиынбыз. Кей күні жете алмай қаламыз суға. Соны өстіп алып келеміз де осылай отырамыз суымызды экономдап. Ал Күнгейдің 17-ші көшесі жағында халық өз күштерімен электр жарығын тартып алған. Алайда жерден 10-20 сантиметр төменде орналасқан тоқтың сымдары жердің бетіне жиі шығып қалады. Оның өзі әзер тұрғандықтан жел мен судан немесе ауыр техника жүріп өткенде үзіліп, тоқтың тұйықталуы жиі орын алатын көрінеді. Ал дәл қасындағы Нефедовтың үйінің айналасы самаладай жап жарық. Қалтасы қалыңдар электр жарығын қалауынша орнатып алған. Ата-аналар әр жерде үзіліп, бет ашылып жатқан тоққа баламыз түсіп қалама деп есік алдына шығаруға да қорқады. Ал жер астында қалған сымдардың қай жерден үзілгенін анықтап, қайта жалғау 30 мың теңге тұрады дейді тұрғындар. Таких вот сильных ожогов нет. Әзірге қатты тоққа түскен жағдай болған жоқ, бірақ кейбір адамдарды тоқ ұрған кездер болды. Әсіресе электр энергиясын қосқан қоспағанын білмейміз де, тоққа түсу қаупі жиі кездеседі. Жел қар суда қорқып отырамыз. Қалалық құрылыс басқармасы басшыларының айтуынша, Күнгейдің инфрақұрылымына республикалық қазынадан қаражат бөлінеді. Ықшам ауданды абаттандыруға жобасы жасалып қойған. Бәрі дайын тұр, тек қаржы ғана қолбайлау болып отыр. Ол қаржы тек республика көлемінде ғана шешілетін көрінеді. Біз 3 жылға жоспарланған жобасын ұсындық. Құны 1 миллиард 600 миллион теңге. Енді қашан ол жобаны мақұлдайды, қалай ақша бөледі? Біз сол кезде іске кірісеміз. Ал тұрғындардың өздеріне электр желісін тартуға рұқсат берген Қараған жарық компаниясы жердің бетінде ашық жатқан тоққа мән бермей, тек есептеуіш құралдарын ғана тексеріп кетеді екен. Алайда бұл компания қажетті мәліметті беруден бас тартты. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал осыдан 2 жыл бұрын ақш елшілік алдында өзін өртемек болған Владимир Алиференкоға қатысты даудамай әлі жалғасуда. Бүгін жүк көлігі үшін басталған атышулы істі Қарағандының облыстық соты қайта қарады. Өйткені қарсы жақ КамАЗ үшін берген кепіл ақыны 2 есе қайтарып беруді талап етіп отыр. Я уже устал от этой жизни. 3 года моей жизни, моей семьи превратили в кошмар. Все этот беспредел. Я хочу обратиться к вам, чтобы вы дело взяли под свой личный контроль. Амалы қалмаған қарағандылық Владимир Алиференко қалған үмітін мемлекет басшысына артып отыр. Өйткені 3 жылға созылған даудың соңғы нүктесін қоятын құзырлы орган жоқ деп қапалы. Бір емес өзін 2 рет өлімге қиған азамат бұл жолы да өзімді тірдей өртеуден басқа амал таппай отырмын дейді.
полностью все, что они... Бәрі артта қалды ма десем, қарсы жақ сотқа қайта арызданыпты. Арызды белгіленген уақыттан кеш жазған. Ол заңсыздық емес пе? Не істерімді білмеймін. Ақырғы шараларға барам. Мені ешкім тоқтата алмайды. Әуелі жоғарғы сот, кейін ақш елшілігінің алдында өзін өртемек болған Владимир соттың жұмысына көңілім қалды дейді. Отбасыдан береке қашқан аздай, жалғыз күн көріс көзі жүк көлігінде амалсыздан сатуға мәжбүр болыпты. Оның өзі өз қажеттілігіне пайдаланып, жарамсыз еткен Кузнецовтың кесірінен тиін-тебенге өткен сөзінше. Бұл аздай КамАЗ үшін берген кепіл ақыны екі есе қайтарып беруді талап етіп отыр. Бірақ барлығының талап тілегін тыңдаған қазылар сот үкімін Владимирдің пайдасына шешті. Сотта өте көп нәрсе айтылды, бірақ біз өзіміздің құжаттарымызда дәлелдерімізді бердік. Сот үкімі әділ болды, бірақ қарсы жақ осымен тоқтайды деп ойламаймын. Бірақ сотқа қайта арызданатынын, арызданбайтынын Сергей Кузнецовтың өзі айтқысы жоқ. Жүк көлігіне таласқан Владимир Алиференко мен Сергей Кузнецов арасындағы текетірес осыдан 3 жыл бұрын басталған еді. КамАЗ-дың құнын 5 миллионға бағалаған Владимир кепілдік ретінде 3 миллион 530 мың теңгенің ғана алғанын айтады. Ал 1,5 айдан кейін қарызын сұрап барған көліктің иесіне Кузнецов ақша емес, сотқа шақыру қағазын ұстатқан. Содан бері әділдік іздеп талай мекемелердің иесігін жағалаған болатын. Өзін екі рет өртемек болған азаматты тәртіп сақшылары күштеп тоқтатқан. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде ұшақта қайтыс болған жолаушылардың қатары көбеймесе азаймай отыр. Медицина өкілдері өлімдерді дәрігер кеңесіне құлақ аспайтын адамдардың өзінен көреді. Сондықтан ишемиялық жүрек талмасына шалдыққан жандарды тым құрғанда өз өмірлерін сақтандыруын сұрайды. Әуе кемесінде жағдайына шарлаған науқастардың ауруханаға көптеп түсетінін қарағандылық дәрігерлерде жасырмайды. Қысымы көтеріліп, жүрегі ұстап қалған адамдарға алғашқы көмек көрсетілгенмен кейде өмірлерін сақтап қала алмаймыз дейді. Жүрегі нашар адамдарға ұшудың қауіпті екенін ескертеміз деген ақ халаттылар әуе кемесіне кірмес бұрын 2 литр су ішуді кеңес береді. Негізі ұшақта алғашқы көмекті стюардессалар көрсетулері тиіс. Оларда арнайы құрылғыларда болады. Бірақ егер өздері деген сенімсіздік болса, ешқандай шара қолданбаған жөн. Ал әуе кемесінде жиі ұшатын халық бір жерге аттанбас бұрын денсаулығымызды тексеріп аламыз дейді. Егер өзім денсаулығым өзім білсем, сондай жүрегім ауыратын, конечно, ондай болса жүгінер едім. Денсаулығы нашар жандарға медицина өкілдері әуе сапарға қажетті дәрілерді алып жүруді ескертеді. Соңғы 2 апта ішінде әуеде үш өлімнің тіркелгеніне алаңдаған дәрігерлер халыққа өмірлерін сақтандыруға кеңес береді. Өйткені өзге елдегі медициналық көмектің көрсетілуі осыған байланысты дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қарағанды облысы өндірістік өнеркәсіптер мен кәсіпорындардың өсу көрсеткіштері бойынша елімізде алғашқы үштік қатарында тұр. Мұнай өңдейтін аймақтардан кейінгі үшінші орын жаман көрсеткіш емес, алайда осы жеткен жетістіктерімізбен тоқтап қалмауымыз керек. Алдағы уақытта 300 жаңа өндірістік орын мен 6000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Бұл жөнінде облыс әкімінің орынбасары Ануар Ахметжанов мәлімдеді. В ходе визита главы государства нам говорилось о том, что потенциал области очень большой, и наша задача – это всемерно его использовать и направлять на благо и социально-экономическое развитие всей области. Өндірістік және индустриалдық экономикалық даму басқармасы басшысы Төлеген Игамбаевтың айтуы бойынша, біздің облысымызға тау-кен өндірістік кәсібі үлкен пайда келеді екен. Бүгінгі таңда жаңа 16 кен орны ашылуда. Соның нәтижесінде Америка, Қытай, Біріккен Араб Әмірлігі, Германия және басқа да шет мемлекеттермен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Ал Экспо 2017 халықаралық көрмесіне облысымыз бойынша жеңіл өнеркәсіп түрлері мен құрылыс материалдары түрінде өз өнімдерін 12 компания ұсынатын болады. Управлением
Аймақтық кәсіпорындар өнеркәсіп жұмыстарын тұрақты түрде қамтамасыз ету мәселесі қатаң бақылауға алынған. Алға қойған міндеттер мен тапсырмаларды орындау үшін ағымдағы жылғы біршама іс-шаралар қарастырылды. Олар өңірдегі өнеркәсіптердің дамуын бір қалыпты ұстап отыруға бағытталды. Экономикалық жағдайды бақылауда ұстауға тырысқан шенеуніктердің еңбектері еш болуды. Әсіресе, әлем бойынша металл бағаларының түсуі біздің компанияларымыздың да қалтасын қақты. Қазір аймағымызда бірнеше өндіріс ошақтарында қиындықтар туындап отыр. Сол себепті де кім тығырықтан шығатын жол таба білсе, соның кәсібі де өркендемек, дейді Әнуар Ахметжанов. Жыл басынан бері еліміз бойынша кәсіпорындарды қолдауға арналған түрлі бағдарламалар жұмыс жасап келеді. Жыл ортасында бұл жоспардың маңыздылығы арта түсті. Оған жаңа іс-шаралар енгізілді. Мен біздің кәсіпорындар бұл жағдайда өздерін сенімді түрде көрсете алады деген үміттемін. Аймақ басшысының орынбасары барлық қарағандылықтарды қазақстандық үлесті қолдауға шақырды. Тек осылайша ғана біздің кәсіпорындарымыз экономикалық күрделі кезеңнен арбанын да сындырмай, өгізді де өлтірмей өткізе алады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халыққа қызмет көрсету орталықтарында құжат дайындау барысында сыбайластыққа жол берген азаматтар жаңа заң бойынша 3 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылады. Бүгін қаламызда мемлекеттік қызмет сапасын арттыру мен сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу мақсатында арнайы шара өтті. Жемқорлыққа қарсы бірінші медиа орталық өкілдері халыққа қызмет көрсету орталықтарына келушілер арасында арнайы сауалнама жүргізді. Дәл осындай акцияны медиа орталық өкілдері Алматы, Шымкент, Талдықорған қалаларында өткізген болатын. Енді олардың қатарын біздің қаламыз да толықтырып тұр. Айта кету керек, халыққа қызмет көрсету орындары алғаш ашылған кезде бір терезелік жүйе бойынша жұмыс істеген еді. Ал бүгінгі таңда қаламыздағы оңтүстік шығыс ауданындағы орталыққа келген жұрттан ине шаншары орын жоқ. Осыны пайдаланған делдалдар өздерінің күмәнді іс-әрекеттерін жүзеге асыруға тырысады. Олар халықтың құқықтық сауатсыздығын пайдаланып жүрген алаяқтар, дейді ұйымдастырушылар. Ертең өздерінің арасында дружеский доверительный взаимоотношения болады, ол коррупцияға алып келеді. Дұрыс па? Мына анкетирование өткен кезде мына бұларда зал ожиданиялар бар. Сол жерде отырған адамдарға фактілер болған екен. Адамдар келіп, мына 2 сағаттың ішінде сол құжатты береді. Или отказ, уполномоченный орган отказ берет, или сонның өздері мына құжатты қабылдаған кезде отказ береді. Соны ана күтіп отырған адамдарға келіп, өзінің услугаларын предлагать етіп, тездетіп, кәсіп береміз деп, сондай фактілер болған екен. Еліміздің қылмыстық кодексінің 367-ші бабына сәйкес пара алған адам емес, пара берген адам да қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Халыққа осыны түсіндіру үшін бүгін орталыққа келгендер арнайы буклеттер таратып, олардың арасында сауалнамалар жүргізді. Онда көрсетілген сенім телефоны бойынша талапқа сай көрсетілмеген қызмет жайында арыз білдіруге болады. Өйткені делдалдардың пайда болуына мемлекеттік қызметтердің уақытында және заң аясында жұмыс істемеуі себеп. Ал болашақта бұл қызмет түрлері электронды нұсқаға көшірілмек. Есть нарушения во всех сферах. Барлық салаларда да құқық бұзушылықтар бар, бірақ бұл құқық бұзушылықтың алдын алуға байланысты біз қазір бір жүйе бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Халыққа қызмет көрсету орталығы ол бар болғаны құжаттарды қабылдайды және тапсырады. Алайда көпшілік барлық келеңсіздіктерді орталық қызметкерлерінен көреді, себебі оларда бір жақты пікір қалыптасып қалған. Айта кету керек, интерескен халықтың ортасында орталық қызметінің сапасы туралы жағымды пікірлер де айтылды. Қала тұрғындары әзірге ешқандай да делдалдарға жүгінбегендіктерін айтады. Арнайы кезек нөмірі келгеннен кейін құжаттарымызды реттеуді мамандардың қолына қорықпай тапсырамыз, дейді қарағандылықтар. Соңға келіп жүремін, өте ризамын. Бүкіл документтерді осы жерде бір жерде істеймін. Любой справканы бәрін осы жерден бір орыннан аламын. Халыққа қызмет көрсету орталығы өте жақсы жасалған нәрсе. Түсіндіріп береді қайда бару керек екенін, содан кейін қай окошкаға дейді ғой, соған барып мына жерде күтіп отырамыз, түрегеп тұратын емес, жайлы бәрі жақсы. Қызмет көрсету сапасы көңілімнен шығады. Кеңесшілер бәрін жан жақты тыңғылықты түсіндіреді. Егер құжаттарыңды жоғалтып алсаң, қайта қалпына келтіруде қажетті кеңестерді береді. Алайда ұйымдастырушылардың пікірі басқа, себебі бір ғимараттың ішінде орталық қызметтерден бөлек басқа да қызметтер түрі бар. Олардың әрқайсысы жеке дара болу керек. Бір терезелік жүйе бойынша халыққа қызмет көрсету орталықтары жеке жұмыс істеу қажет деп есептейді. Меруерт Балкиева, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан бері облыстық медицина орталығының лор бөлімінде 500-ге тарта ота жасалды. Оның 215-і күрделі санатты емдеу шаралар болып табылады. Аталмыш бөлім мамандары аймағымызда кенжелеп қалған есту қабілетін қалпына келтіру жұмыстарын қайта жандандырып келеді.
Облысымыздағы жалғыз коммуналды лор бөлімшесіне саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында күрделі жөндеу жұмыстар жүргізіліп, заманауи емдеу құрылғылары орнатылған болатын. Соның нәтижесінде 3 жылдан бері аймағымызда есту қабілетін қалпына келтіру оталар жасалынып келеді. Ағымдағы жылы 500-ге жуық ота жасалса, оның 30% жоспарлы түрде мемлекеттік тапсырыс бойынша іске асқан. Бүгінгі күнде ота кезегінде 60-ға жуық науқас тұр. 30 орындық бөлім дәрігерлері медицинаның аталмыш саласы бойынша шетелдерден кем түспейтін ем-дом шараларын көрсетуге қауқарлы екендіктерін айтады. Осы 2-3 жылдың ішінде біз көп нәтижеге жеттік. Жаңа есту қабілетін орнына келтіру, жаңа эндоскопическая операция дейді, стойға арқылы, телевизор арқылы жасау операциялары соны түгел бұрын шетелге бара жасалатын. Қазір соны түгел өзімізде осы Қарағандыда жасап жатырмыз, олар бөлімшесі. Нәтижелері өте жақсы, халық риза болып кетіп жатады. Қайықпен серуенге шығып адасып кеткен екі адам ажалдан құтқарылды. Шерубай Нұра су қоймасының жағалауын барлап жүрген судан құтқару бекетінің маневрлі іздестіру тобының қызметкерлері жағадан 1000 метр алыстап кеткендерді байқаған. Өзен ағысымен алысқа кеткен екі азаматты құтқару кезінде олардың өздерімен бірге ешқандай да сақтық құралдар жоқ екені анықталды. Әрі олардың мінгендері серуенге арналған резеңке қайық болып шықты. Абырой болғанда жас жігіттерге медициналық көмек қажет болмады, ал облыстық төтенше жағдай департаменті қызметкерлері тұрғындарды суға түсу кезінде барынша абай болуға шақырады. Суда демалу кезінде қарапайым ережелерді сақтау қажет. Балаларды қараусыз қалдырмаңыздар. Және ақауы бар қайықтарды пайдаланбаңыздар. Түнгі уақытта шомылуға шықпаңыздар, яғни көлге болсын, өзенге болсын қайықпен жүзімеңіздер деп айтқан. Қарағанды облысында жыл басынан бері 17837 заң бұзушылық орын алған дейді құқық қорғаушылар. Бұл жағдай былтырғыға қарағанда 50% өскен. Құқықтық статистика басқармасы мен облыстық прокуратура арнайы жиын өткізіп, өз қызметін асыра пайдаланған шенеуніктерді жариялады. 2015 жылы қылмыстық және заңдық үрдістерге бірқатар өзгерістер енгізілді. Себебі құзырлы орган өкілдері халық пен мемлекет алдындағы міндеттерін ұмытып, сыбайлас жемқорлыққа ерік берген. Мысалы, Балқаш қаласы әкімшілігінің заңды өрескел бұзғандығы анықталды. Қала әкімінің орынбасары мен екі бөлім басшыларының қызметін асыра пайдаланғандығы тәртіптік кеңесте қаралды. Аймағымызда ондаған мемлекеттік қызметкер кіріс декларациясын тапсырмағандығы үшін жұмыстан шығарылды. Сонда мемлекеттік кірістің қалай орындалып жатқанын ешкім де ескермеген. Жалпы облыста құзырлы органдардың заң бұзушылығы 123%-ға жетті. Көптеген қылмыстар ішкі істер органында тіркелген. Тексеріс барысында аталмыш қылмыстар 16 лауазым иесінде кездескен. Кейінгі енгізілген жаңа жүйе арқылы нысандарды есептен өткізіп бақылау жасалып, бірыңғай тексеріс субъективті және объективті түрде жүргізілмек. Жаңа өзгеріс бойынша тұтынушылар құқығын қорғау департаменті тәжірибе жасап та үлгерді. Сыбайлас жемқорлықпен ұсталған шенеуніктер жұмыстан шығарылып, кейбіріне қылмыстық істе қозғалған. Айран ішкен құтылып, шелек жалаған тұтылмауы тиіс дейді құқық қорғаушылар. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Османов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше.